құрметті диқан қауымы, өздеріңіз көріп тұрғандай мына егістік алқап, жоңышқа егістік алқабы осында Шардара ауданы, оңтүстік Қазақстан облысы Алатау Батыр ауылының тұрғыны Дима жігіттің егістік алқабы. Бұл жерде Континентал Семенсис итальяндық селекциондық тұқымдық фирмасының жея жоңышқасы егілген. Өздеріңіз көріп тұрғандай мына егістік алқаптың орылғанына бір апта болды. Шөпті әлі алып кетіп үлгерген жоқпыз. Ал жея жоңышқасы болса мұны тез өсіп келе жатыр. Ал әрбір престелген шөптің салмағы шамамен 20 келіден болғанда престердің түсіміне қарап жергілікті жоңышқаларға қарағанда жея жоңышқасының екесе көп өнім беретіндігінің куәсі болып тұрсыздар. Енді сөз кезегін Димаға берсек. Арпрес 20 гектардан шығады екен. Орта есеппен гектардан қазір біз екінші орыннан 500 престен алдық. Жалпы есепте. Жылына неше рет орасыздар? Жылда 5 рет орамыз. 5 рет орғанда 500 престен 1 гектар 2500 прес береді екен. Оның үстіне 6-шы ораққа әлде де мал жаямыз. Өте өнімді, жақсы, шөлге төзімді. Сосын екіншіден малға өте күшті керемет деген протеин, нелер бар көмеген составта. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жігіт тек қана андай егін шаруашылығымен айналысып қана қоймай, Қостанай өлкесінен Қазақстанның Әулекөл тұқымды сиырына келіп, асыл тұқымды шаруашылық құрмақшы ниетте. Қазір енді мал бордақылау комплексі де бар. Осы орта есеппен 20-25-тің арасында бар екен арпрестің. Осы жоңышқаны өзінің бордақылап атқан малына жегізіп көргенде керемет күшті результат жақсы береді. Себебі бұл жоңышқа өзге жоңышқаларға қарағанда итальяндық селекционерлер жоғары протеинді, ақуызды, яғни белогы жоғары қып шығарған. Демек ол малды тез семіртуге өз кезегінде септігін тигізеді. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Сіздерде мол өнім алыңыздар, бай қуатты болыңыздар. Рахмет тыңдағандарыңызға.